Айналаңызда қарыз сұрап, оны уақытында қайтаруға асықпайтын танысыңыз бар шығар. Оларда шұғыл түрде ақша керек болатын күтпеген жағдайлар жиі болып тұрады. Қажет соманы банктен алуға несие тарихы нашар немесе пайыздық мөлшерлемесі жоғары дегенді алға тартуы мүмкін. Ондай адам ақша керек кезде достар мен туған туыстарынан сұрауға әуес келеді. Әдетте қарызды уақытында қайтармаудан жақын адамдар арасындағы қарым-қатынас алшақтап кетеді. Егер Гамлет қазіргі кезде өмір сүрсе, онда мәңгілік сұрағына жауап іздеумен айналыспай, қаржылық жағдайы туралы ой толғар еді. Сонымен бүгін қарыз беру керек пе, жоқ па деген мәселені талқылап көреміз. Бірден айта кетейін, ақшаны кешкі уақытта күн батқан соң, немесе сол қолмен алу керек деген ырымдар туралы сөз болмайды. Тек қарызға берілген қаржыны қайтаруға мүмкіндік беретін негізгі мәселелерді ғана қозғаймыз. Ендеше қандай жағдай болса да, қарыз берер кезде қолхат алу қажет. Қарыз алушыға сенсеңіз де, азғана соманы берсеңіз де құжаттың болғаны дұрыс. Ол жерде қарыз алушы мен берушінің аты жөндері, паспорттық мәліметтері, қарыз мөлшері, келісімнің жасалған күні мен ақшаны алғанын растайтын қолы болуы тиіс. Аталған шарттың біреуінің болмауы қолхаттың заңды күшін әлсіретеді. Мұндай жағдайда қарызды қайтарып алу да қиындайды. Айтпақшы, қарыз туралы қолхат 3 жылға ғана жарамды. Бұл Қазақстан Республикасының Азаматтық кодексінде көрсетілген талап етудің стандартты мерзімі. Сондықтан қолхатта осы уақыт ішінде заңды күшке ие. Егер қомақты сома болсашы деп сұрауыңыз мүмкін. Мәселен, 5 миллион теңге. Мұндайда не істеу керек? Ол үшін нотариусқа барып келісім шарт жасау қажет. Бұл құжат та қолхатқа ұқсайды. Тек берер кепілдігі көбірек. Нотариус келісім шартта барлық шарт талапты ескеріп, қарыз алушының паспорттық мәліметтерін де тексереді. Бірақ оның айта кетер бір кемшін тұсы бар. Нотариустың қызмет үшін қарыз алушы 30 600 теңге төлейді. Сонымен бәрін заңды тұрғыда дұрыс жасадыңыз. Уайымдауға негіз жоқ деді. Қалайда арада біраз уақыт өтті. Ал досыңыздың немесе танысыңыздың ақшаны уақытында қайтаратын ойы жоқ. Не істеу керек? Үйіп төгіп берілген уәдеге қарамай іске көшкен жөн. Мұндай жағдайда сотқа шағымданатыныңызды ескерту өз нәтижесін береді. Сот шығындары мен адвокат төлемінде қарыз алушы беретін айтуды ұмытпаңыз. Мысалы, талап етілетін сома 5 миллион теңге болса, мемлекеттік баж салығы 50 мың теңгені құрайды. Қол жазу сараптамасының әр парағының құны 35 мыңнан 80 мың теңге аралығында. Бұл тек қарыз алушы сот процесін созбалаңға салып, қолхаттың заңдылығына күмән келтірсе ғана орындалатын шара. Сонымен қатар серіктестерімен жұмыс берушіге хат жазуда ақшаңызды қайтарып алуға септігін тигізеді. Мұндай мәжбүрлі шара қарызын уақытында қайтармай жүрген адамды нақты әрекетке итермелеуі мүмкін. Сонымен сізден қарыз сұрағанда нені ескеру керек? Біріншіден тұрақты жұмысының болуына мән берген жөн. Егер танысыңыз кездейсоқ табылған жұмыспен күнелтіп жүрсе, қарызыңызды уақытында қайтаруы екіталай. Екіншіден оны қашаннан бері танисыз. Өз қаржыңызды дұрыс танымайтын жанның қолына ұстатып жібермеңіз. Ондай адам ақшаңызды алып жоғалып кетуі мүмкін. Үшіншіден өмір сүру салтына назар аударыңыз. Құмар ойындарына тәуелді немесе ішімдікке үйір адамға қарызға ақша бермегеніңіз дұрыс. Сонымен табысыңыз бен қаржылық жағдайыңызға қарай қарыз беру бермеу мәселесін өзіңіз ғана шешесіз. Ең бастысы сізге кері әсерін тигізбесе болғаны. Жинаған қорыңызды да түгелдей ұстатып жібермеңіз. Қолхаттарда немесе келісім шарт жасарда таныстарыңыздың алдында есепшіл сараң көрінуден қорықпаңыз. Мұндай қадам сіздің құқықтық сауатыңыздың жоғары екенін көрсетеді. Қарыз сұрауға құмар адамдар оның зиянды әдетке айналатын ұмытпау керек. Кезінде Генри Фордтың өзі мүлдем қарызға алмауға тырысқан. Оның бұл әдеті әрине Джон Рокфеллер мен сол замандағы қаржыгерлерге ұнай қойған жоқ. Олар керісінше несие алуға әуес General Motors концернін жақсы көретін. Бірақ жағдай өзгеріп, кейіннен ұлы күйзеліс кезінде борышкерлерден осы несенің тым болмаса бір бөлігін қалай қайтаруға болады деп бас қатырған еді.